Сәлем, достар, сендермен Жако ТВ. Бүгін біз кішкене бір түсірілім жасаймыз. Пицца Бинға, мистер Бинға. Кеттік ендеше. Ал біз бастаймыз. Пицца Бин. О, Тедди, не істейміз, не жейміз, так. Пицца. Пицца Кристиану. Так, қайсысына заказ берсек болады? Так, мынаны заказ берейік. 8, 7, 6, 5, 4. Так. Алло. Алло, саламатсыз, неге заказ бересіз? Так, маған пицца сырмен, анау мынау саңырауқұлақ. Жақсы, қазір дайын болады. Қашан әкеледі тапсырысымды? О, әкелді, ура! Так, мінекей тапсырысыңыз. Рахмет, мінекей алыңыз. Ал, Тедди, кел, екеуміз пицца жейік, жақсылап отырып алып. Так, а? Не мынау? Кішкентай ақ қой. А? Нормально бір пицца істей алмайды. Жейсің ба? Эх, жақсы. Ё-моё, не істесек болады? Таптым! Ес! Алақай, мен өзім пицца пісіріп, сөйтіп көп ақша жинайтын боламын. Так, бізде не бар? Так, ваниль майы, флор и қаңылтыр. Так, дайынмын. Кеттік ал. Так, флор саламыз, майды саламыз. Екеуін жақсылап араластырамыз, араластырамыз. А, ачу! Кешір, Тедди. Қамырды жақсылап илейміз. Опа! Опа! О, не. Фу, Тедди, бізде басқасы бар. Так. Так, мынаны мына жерге, мынаны мына жерге қосамыз саңырауқұлақтарды. И мына жерде екі қамыр құлағы. Тедди, қарашы, не деген керемет пицца. Дәмді. Мен таптым, мен өзіме пицца асхана ашып алам. Мен өзіме асхана ашып алуым керекпін, кеттім. Так, мынаны былай. Так, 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 так. Тағы да біраз мынандай схемалар қосамыз. 4-тен 5 сантиметр и дайын. Пицца Бин. Так. Ксеркстан өткізіп жатырық. Так, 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 давай, давай, давай. Опа. Пицца Бин. Пицца Бин. Саламатсыз, Пицца Бин. О, саламатсыз ба? Пицца Бин. А? Пип. Алло, Пицца Бин. Так, ага. Особый. Алло, Пицца Бин. Жақсы. Алло, Пицца Бин. Жақсы. Алло, Пицца Бин. Жақсы. Так. Так, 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 қамырды илейміз. Фу, шаршадым. Алло, Пицца Бин. Так. Так, так, так. Опа. Пицца Бин. Рахмет. Аха, алыңыз. Ура, алғашқы ақшам. Кеттім. Так. Так, осы жерде өтейін, номер алтыншы үйі. Алыңыз. Аха, рахмет. Бітті. Алло, Пицца Бин. Қазір дайын болады. Сындырайық. Қазір хабарласам. Мен қазір бір нәрсе ойлап табуым керек. Так, мына былай, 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 10-нан 12 сантиметр и дайын. Так, дайын. Так, мынаны былай бұраймыз, бұраймыз и кетті. Так, қамыр төгілді. Аюдың бейнесі басылды. Кетчуп құйылды, томат құйылды. Так, сыр, орамжапырақ жапырақ и пицца дайын. Ура, ес. Так. И пицца бин. Yes. Әлі күнге дейін әлі бір да бір заказ келген жоқ. Бұл не масқара? Кеш батты. Міне, Тедди, мынау біздің күн ұзағына жинаған ақшамыз. А? Алло, пицца бин. Жақсы, қазір дайын болады. Сау болыңыз. Так. Алло, пицца бин. Жақсы, қазір дайын болады. Жақсы. Так. Алло. Сәлден кейін келіңіз. Хабарласыңыз. Так. Бұл не масқара, а? Саған неге мынау кінәлі? Пицца бин. Так. Номер жазып 0 2 7. Эх, тағы да біраз ақша келдім. Болды, деді. Болды. Енді бір заказ келсе болды. Бұл кім тағы? Алло, пицца бин. Иә, жақсы, жарайды. Сау болыңыз. Так, енді қазір мен самоцвет. Так, осы жер ау деймін, осы жер ғой. Так, осы жер келді. О, не деген қорқынышты жер. Так. Тың-тың. Так. Пиццаңыз дайын. Кір, әне. Мен біздің артымыздан тук-тук-тук. Кір. О, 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 сен бе пицца бен таратшы? Иә, пицца заказыңыз дайын. Сен менің кім екенімді білесің ба? Жоқ. Мен атақты фристайлмын. Фристайл? А, бұл сен екен ғой. Жақсы, жарайды. Так, егер сен неге менің абыройымды түсірдің? Соны айтшы қане. Мә саған керек болса. Мен сенікі быт-шытын шығарамын. Ғанеке сөйлесейікші. Ұста! Қаштым. Қаштым, қаштым, қаштым. Қаштым, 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 қаштым. Жоғарыға, жоғарыға. Қаштым, қаштым, балконға. Қаштым. Ұсталдың ба? Менен қашу оңай емес. Әсіресе осындай түнде. Жоқ, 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 ба, пиццаңызды алыңыз. Мә саған! Не, пицца лақсырғың келіп жүр ме? Мә, не деген дәмді! Давай-ка екеуміз жолдас болайық. Жақсы. Сен маған бұл пиццаны қалай дайындайтынын көрсетші. Жақсы, жарайды. Менімен бірге жүріңіз. Так, мына былай түседі. И мынау, мынау, мынау. И пештен өтеді, піседі. Бәрі жақсы ойластырылған. Мен сізге 50 мың ақш доллар беремін. 50 мың? О, сізге рахмет, көп-көп рахмет, рахмет. Так, так, не қалайсыз? Пицца, пицца. Өтінемін, маған бір пицца келесі. Жарайды, достар, осымен менің видеом аяқталады. Қателіктер кетсе, комментария жазыңыздар. Сау болыңыздар.